бірінші адам өзінен бастау керек дейсіз. Иә, өзінен бастау. Өзіңізден бастау керек. Мен сол сөзді көптен бері оқпай жүрдім да. Жаңа ғана соны оқып жүрдім. Мен көшеге шығам ғой, үйде күнде шайтаннан таяқ жеймін. Күнде шайтаннан жығылып қалам аға. Иә. Үйге келем, тілім тиеді балама, қатыныма тиеді. Сыртқа шығам, машина айдап келе жатырмын, біреуді боқтаймын. Тіпті ашуланып төбелеске шейін барамын. Жығылам шайтаннан. Иә. Жаңа ғана мен түсініп жүрмін, өзімізден байланып кет. Кейде деген намазым толық болмайды. Ерінем, алдап кетеді, ұмытып кетем. Шайтаннан жығылу. Міне, ол осы жаңа бұл осы сенің сынағың. Өйткені егер де сенің мына келінің ондай болмайтын болса, сен мына балдарың осындай жағдайдың сен соны көріп, сен оған жаның ашып, оның болашағын деп ауырмайтын болсаң, сен ешқашан да мына ата-бабада жүктерді меңгере алмайсың. Бұл жерде мәселе не? Сенің мынау ақылдың, жетенің иммунитетін осылай қалыптастырады сынақтан. Бірақ енді бұның ар жағында тағы бар, қазір көбісі мені бір сынап жатқандар көп та, бұл кісі жаңағы үйінен қашып жүр, біреулер ажырасып кетті дейді. Кейде мен ойлаймын да, мен оның қарғысымыз қайта бұл үлкен алғыста басыңа келсін деймін да, мен сыртта отырмын, басыңа келсін, сонда көресің қандай еркеген. Өйткені олар мына саналық тұрда мына қоғамға, жалпы болашаққа деген мына көзқарастар қалай деген, ол оларда мына жалғыздық, мына рухани ауру оларда жоқ. Шәкәріміз айтқанда, мисізде ауру болмайды деген да. Мисізде ауру болмайды деген де. А оны емдеймін деп сен оған емдеймін деп оған не қыма дейді да. Мисізде ауру болмайды. Қазір көбісі жалаңбас жүргені мисіз ғой. Таза ақылдың өрі миында бос жатса шіріп кетеді дейді. Таза ақылды жоғалтып алғандар болар. Енді жалаңбас адам жетесіз болады деген ешқандай, бұл енді бұны тек біз енді менде қазір ой болып жүр. Қазір біз қазақты түзеу үшін бізге мына орысты түзеуіміз керек болып тұр да. Біз орыссыз қазір қазақтың мына мәңгіт бүлінді қоғамын, ақын жазушыларын болдырып тұрғанын, бұлардың бәрі қыранға қарсы шығушылар. Қазір енді ана жазушылар қоғамының бастығы отыр ғой, Ұлықбек Есмембет па, әкесінің атын мен. Қазір бүкіл жазушылар қоғамының бәрі өз әкесінің атына қоса жазылады. Бұл деген қыранға қарсылық. Мейлі осылай олар өтеді, өйткені Алла тағала оларға талант берген, Алла тағала оларға сондай тағдыр берген, олар өмірлер осымен жақсы өтеді. Бірақ ол деген мына сенде 99 есік бар. Сол 99 есіктің сен біреуін жауып, қалғанын ашық қойсаң бәрі ұры түседі. Сол сияқты сен 99 есіктің бір 98-ін жауып, біреуін ашық қойсаң бәрі сенің үйіңе ұры түседі. Яғни бұлар өздерінің ұрпақтарына жүк қалдырып баратыр. Яғни ұрыларға есіктер ашады. Даусан деген жынға жаздырып қояды. Сөйтіп барып әкесін Айгүл Қоқай, Айгүл Орынбек деп бұлар осы арқылы мына жәннаттағы аталарын, әкелерінің мықты есімдерді атқа айналдыру арқылы сөйтіп балдарына соны ататтырады. Сүйек сындырма дейді ғой, ол сүйектерінде дақ қалады. Сол енді қазір осындайлар кейін мына арақ ауруларына иммунитет қарсылықтар жойылады оларда. Мысалы арақ, әртүрлі обыр аурулар біздің өзімізде өмір сүреді. Мысалы солар, соның осылардың ұрпақтарының ертең көгілдірлер пайда болады, осылардың ұрпақтарының ертең түрлі аурулары болады. Мына өздерінің өзі өмір жасы қысқа болып, өмірден сондай аурулардың бір байқамай жұқтырып алатын болса, енді ол да себеп солай ғой, өз есігін ашып қойып онан ол жазаламайды, сонан өмірден өтеді. Бірақ бұны айтқанмен олар бізді, мынау сен бізді орысқа байлап бергің келіп жүр, сен жаңағы орыс құлы болдың деп маған қашан бері сол соғысып келеді, сонымен ол айтыла береді. Өйткені бұлардың бәрі жетесіздер ғой. Ал айналып келгенде қазір енді мына әлеуметтік топ құрылды. Әлеуметтік топ құру арқылы тек қана осы әлеуметтік топ емес, жалпы мынау сенің де осы еңбегің бар, айта кету керек. Бұл жерде мына бейнежазба арқылы мына ерланның мына сайтты ашып қойып, мына соған қызмет жасап жатыр әртүрлі. Сол арқылы қазір кеше хабар келді, 965 адам мына, яғни бұрынғы номадтық текке жалғанды хабар алды. Енді оны меңгеріп кету, меңгермеу ол әркім өз ісі. Бірақ сол мына хабар алды, номадтық тегіне жалғанды. Бұл неден? Осы біздің ата жолының біліміміз, біздің айтқан мына амалдарды орындап жатыр, әрқайсысы өзінше күресіп жатыр. Сол әйелі бар, еркегі бар, 965. Оның ішінде қанша әйел, қанша еркекпен білмеймін, негізі көп әйелдер шығар, негізі еркектерден гөрі жалған дейді. Негізі 10,000 жалғану керек. Сол 10,000 жалғанған кезде біз қазақ әнді үлкен құбылыс болады, Алланың нұры ашылады. Біз қайттың сол 10,000 жалғанған кезде біз рухани түрде біз әлемге таныла бастаймыз.
бірақ оған дейін бізге қазір тосқауыл қаяқтан шығады? Тосқауыл осы Тоқаевтан бастап бүкіл осы қоғамнан шығып жатыр. Өйткені біздің қазіргі мына әбіліс ұрпақтарына, әбілістің жамағатына біздің таратып атқан мына біліміміз, білім бұл. Бұл үлкен қауіпті қазір. Олардың ертең тарихта масқара болуға масқара болуға соны апарып соқтырады. Сондықтан бұлар не істейді? Қалайда өздерінің атақ дәрежесін бүгінгі мақтандан қорғау үшін күресіп жатыр. Сонымен бізбен қарсы күресіп жатқан мына ата жолындағы ақ қусын қанаттары аталғандар. Бұлар біздермен ашықтан ашық соғысып жатыр. Бұл не осы өбілістің перілік жүйесі? Қалайда соны халыққа теріс жоғары деңгейі, ең биік деңгейі ата жолында тұр. Енді ол не? Олар мысалы, қандай салада болсын, әйелдер еркектен артық болмайды да, еркектерге үстем тұрып басқара алмайды. Сондықтан перлік арқылы ма? Я, перлік арқылы ерік, мысалы, сенің мынау техника жағында болсын, ондай зауыттарда болсын, әйелдер басқара алмайды. Оған өзінің әл-қуаттық рухани деңгейі жетпейді да еркектер. Бірақ мына біздің рухани саламыз бар ғой енді. Біздің мына білім, біздің осы саланың бәрінде әйелдер еркектерден артық өйткені бұлар жан негізі ғой. Яғни сондықтан не істейді? Қазіргі ең рухани қазақтағы биік тұрған қазір ата жолы ғой. Ол қазір масхабтан да биік тұр, ол қазір тарихаттан да биік тұр. Сосын ата жолындағы қазір ата жолына соны әбілес сол әйелдерді сондай құмар қып қояды да, қасиетті әйелдер. Құмар қып қояды, тегінде бар қасиетті әйелді соған салып береді да, сонымен бірінші ата жолын құлату әбілестің мақсаты. Сондықтан қазіргі жағдай қарасаң, мына аққу сұңқарлар деген, мына аққулар әйел басқарып жүр ма? Әйел қалай басқарады? Әйел егерде бірыңғай әйелді бірін-бірін тыңдайтын болса, ол жиі құлайды. Ол басқарылмайды. Бұл жерде не болады? Бұл жерде еркек арқылы әйел басқарылады. Яғни ана бұрында ағана деген шықты ғой. Қарасаң, мен соған таңғалдым. Жүз деген керемет білімді еркектер соған ана Зейнеп қатынға аузын ашып соны еріп жүреді. Міне пері деген сол. Еркекті еркектен үстем бару арқылы ғана әйелді перілік жүйе өзінің көрсетеді. Сондықтан ата жолында ең бір қауіпті ата жолында ана намаз оқу былай бір рухани ізденген сонда еркектер ме соны көріпкелдік арқылы басқарып тұрады. Мен өз басыма осында жетті. Мен қанша енді кезінде мақты еркектің бірі болып жүрдім. Осы кейді бірте-бірте осы ата жолына келіп мына шара бәрін қойшы деп мен балаларға да араласамын істеріне әрбірісін қадағалап отыратын едім да сөйтіп жындылықты қойдым жұмсара бастадым сөйтіп жатқан кезде бір уақыттарда мен әйелім шықты сен тек қана менің айтқаныммен жүресің дейді да айналайын ол болмайды дейсің өйткені сол уақытқа дейін қоғам сол менің маңымдағы ол да бір қоғам ғой әлеумет солай қалыптасып қойды бәрі айтады ол менің әйелімнің айтқан кітапқа құраннан сұрағанның бәрі дәл келеді өмір сол арқылы тыңдайды балдарым да бәрі де соған мәжбүр шәкірттерім де соған мәжбүр да өйткені құраннан дәл дерек алып беріп тұр оларға міне соған дейін жеткізген яғни вангал қасиет қой сөйтіп отырған енді мен енді деп жоқ ол деген топ қазір деген ол алжасты қуып кетті дегенді әңгімені таратып жіберді да сосын мен туысқандарым да жөк көреді шәкірттерім де жөк көреді баланың өз жағамнан алды мен шешемнің неге айтқанын істемейсің сонан кейін көрдің ба міне бұл жерде менің қасымда бірде бір еркек болған жоқ қандай сатып кетті болмайды бірақ отступился олар да сол қақпанға түсті мықты деген еркектердің бәрі сол қатындарының айтқанын істеп кетті сонымен мен жалғыз қалдым ал бұндай жағдайда жарайды мен егерде көніп шегінетін болсам бұл кезде мынау дәл мынандай жағдай жетпейтіні мен астанаға келіп айболат сенімен кездеспейтін едім бұл тағдыр ғой тұрған бұған келмес мынандай осы бейнежер жазылмайтын еді мына кітаптар жазылмайтын еді тағдыр да жазылып тұрды ғой мынандай тағдыр да жазылып тұр ғой екі көмекші береміз деп иә көмекші алынды маған айтатынды екі көмекші еркек келеді деген да мен соны күтіп жүрмін сонан институттың мұғалімдері келеді бір оқымыстылар келеді қуанып кетемін сонан барымды айтып анаған тіптен барлық жеңілдік жасап тіптен бас киімсіз келсе де қабылдайтын едім да сөйтсем қарап отырсам бір күн бұрқ ете қалады сосын іздене бастадым бұл сен қанша ол ғұлама бол ол не емес мынау өзінің шариғатына мынау неге бір өзінің тегінде мықтылық болса болмайды екен ғой деп сөйте сөйте енді кейіннен бәрі сендер пайда болып қызмет жасап жатқандай болып түсінем мына айболат пен ерлан екен ғой маған көмекке жіберген деп көрдің ба онымен кейін сонда мен ақылымның өзі болашақты болжай алмайтынынан хабар ғой енді біздің ақылымыз қанша мықты болғанмен де біз алдымызда тұрған ертең сен не болатынын білмейсіңдер деген де құдай қаласа деп айтыңдар енді қазір осындай тағы жағдай болып жатыр
қазақты дзим деген адамдардың бәрі өзінің ата басындағы жүгін тазартып, тағдырын дзимектігі, өз баласын ертең күні қалай болатынын ойламақтығы, олар халықтың жағдайын ойлап кетті. Біз бүкіл халықты дейді, дінін өзгертеміз таңбаменен. Ана отырған кеше ұлайтын Қазыбек Иса деген өзінің атын дұрыс жаза алмай жүріп, әкесін ұлықтай алмай жүріп, ана сіз дейді Тоқаев мырза, ана и деген дұрыс білмеймін, мен атым и мен іні соны дұрыстау керек, осы біздің латын таңба дегеніміз дұрыс деп отыр. Ал ол біліп отқан жоқ. Ертең біздің мына кітапхана ашылады. Отырар кітапхана. Абылай хан атамыз қанша жылдан бері Абылай хан атамыздың басын көтеру керек, Астанадан 80 шақырым жатыр деген кезде кім бәрі қарсы болды? Тіптен қайын не айтып жүрсің деді. Ашылды ғой. Бірақ соған сеніп отырған хикмет ашылды ғой. Сөйтіп жүріп Астананың қасына Қабанбай батырды жерлік қойып, енді қазір Қабанбайды Сарбелді жатыр, ашылды ғой. Ертең оның басына барамыз, екі бұлақ ашылады. Бәрі халық мойындайды. Құдай соны мойындатады. Өйткені хикмет сол жерде болады. Сол сияқты ертең Шыңғысханды қаншама қырылыстық моңғол деді, жауыз деді, қазақты қырған деді. Айналып келгенде отырарда ешқандай өрт те болмаған. Енді айналып келгенде орыстар менен парсылар дәлдеп беріп отыр ғой. Шыңғысхан деген қазақ деп. Бірақ сонда да қарсыласы болатыр. Енді ертең отырар кітапқаны асылады. Мына кер жазбасын таңбаның біздікі екен табылады. Өйткені 9 таңбаны Алла Тағала бізге қығы деген әлемде жоқ таңбаны бізге беріп қойған. Ол ортық емес. Артық қой, біздікі қой енді. Соны биік діліміз биік болып тұр. Соны көре тұра дым көрмеген деп халықты анау латын қара нәсілге байлау деген бұдан артық опасыздық, бұдан артық ұлтын сату, бұдан артық Құдайға қарсы шығу бола ма? Жоқ қой. Енді осындай іс жасап жүрген дерді енді қазір біз үндемей қарап отырсақ, Құдайдың лағынет атсын деп, онан не болады? Қайта біз соны қайта-қайта айтып, бір адам болса да түзелсе екен, бір адам болса ертең қазақтың боласың, ертең ұрпақтарыңа мазақ боласыңдар деп әйтеуір түсіндіру керек. Ол енді түсіндіргенмен біз түсіндіре алмаймыз. Бұл жерде бір не? Жаңа 9-65 адам көтер мен үшін қуаныш. Ертең біз 9 мыңға жеткен кезде өзі басқаша болады. Өйткені әруақтар қазір көтеріліп жатыр. Әр қайсының қазір сөзіне енді өзінің ата әруақтары жауап береді. Ана отырған жас балдардың көбісі қыршынан қиылып кетеді. Айтқанмен бірақ түсініп жатқан жоқ. Оны айдап салып жатқан кімдер? Оны айдап салып жатқан мінекей масқап деген қазаққа бұл қасірет болып келіп, мына ар ұятты ізетіп жүріп, сол өзінің арсыздыққа ұят арқылы байлап қойды. Міне қарашы, арсыздыққа байлап қойды. Қазір қоғам сол біздің масқаппен, ол Құранда айтқан Алланың жолынан бұрылыс таба алмайсың деген. Не деген сөз? Алланың жолында түзу. Біздің тағдырымыз келе жатыр ғой, онан бұрылуға болмайды. Біз қазір бұрылып алдық та қызылбастар елінде масқаққа жалғанып кеттік. Өйткені егер де ал енді Алланың жолы масқап арқылы өтетін болса, қалған үш масқап қаяқта қалады сонда? Ол бұрылыс болып қалады ғой. Алланың жолында бұрылыс, яғни 4 масқаптың өзі ол бір жүйе болу керек. Бір жүйе болу керек, бұрылыс болмау керек. Соң Құранда ашық тұрған қазір Құранның аяттарын халыққа түсіндіру мүмкін емес. Өйткені неге? Құранды білетінде ана арабша білгендер деп жас балдарды алды да, соны мына ел билік, мына біздің философтарымыздың әлі Құранды оқуды доғарды, яғни зерттеуді қойды, сөйтті олар өздерінің атақ дәрежесін алып, қазір мына мектепте жоғарғы орындарда студенттерді біздің балдарымыз алдап отыр. Яғни әбілістің теріс білімімен балдарды ұлап отыр. О балдардан ертең қандай ел билік шығады? Міне. Бұны біз неге? Біз әуелі қазір өзіміз әр қайсымыздың отымыз басында балдарымыз не оқып жүр? Біз өзіміз не көрдік, не білдікті біз өзімізден бастамай, әркім өзің шайтанмен соғыспай, ертең менің балам ана Америка оқып келеді, банкке онан бар ел басқарады деген ақымақтық. Ол ертең тұқымды құртады. Балалар туралы айтып кеттік қой. Енді ең жақын өзімнің адамдарыма айтамын да, қасымда жүрген әйел заттарына айтамын да, өзімнің туыстарымға. Бүгінге дейін сен үйге келесің, орамалыңды киіп, дәретіңді алып, тамақ бер балдарына. Соны ғана тілеймін да, соны талап етемін да, соны орындамайды ғой. Жарайды деймін, сен көшеде жүре алмайсың орамалмен. Үйге келсең, орамалыңды киіп,
дәретін дау, солай тамақ бер балдарына. Өткені жаңағы сондай немен берген балағында жетеші асылап, және ол жоқ дейді. Мен деген тәтті тамақ пісіремін дейді, балдарым жейді ғой дейді. Жақсы сен тәтті тамақ болсын, бірақ онда сол тамақ пен сен баланың жетесін, санасын жабасын деген түсінде алмай қойды маған. Ол түсінбейді. Түсінбейтін себебі адам мына ұғыну түсіну деген сөз үш нәрседен пайда болады деп, біз бәрін жоғалтып алғанымызда, мына сенің жүрегің тұрған кітап 40,000 белгі бар, 200 чакра бар. Сол жүрегің кітапта сенің құлағың бәрі ғана қарайланып жабылып қалғанда, жүрегің сенің жабылып қалған, сен соның бәрін енді оны ашу үшін сен өзің тақуалықтан бастауың керек, тазалықтың керек, соның бәрін өтуің керек, сонда ғана сенің жүрегің тазара береді, тазара береді. Яғни Құранның кітабы жазыла береді. Құранның кітабын жазу үшін сен ана арабша мына Құранға келу керек, яғни арабша намазыңды оқуың керек. Шариғат, ал енді Құранның кітабы қаяқ тұр? Ол Құранның кітабы масхабта қамтылмаған толық. Құранның кітабы қазақтың дәстүрінде тұр да, қазақтың әдет ғұрпында тұр. Әдет ғұрпында біздің Құранның кітабы, біздің зираттауымыз, біздің әрбір ырымымыз, біздің құда жекжат күтуіміз, солардың бәрі Інжіл христиандардың бәрі енді қазақтың дәстүрінен іздейтін болады. Өйткені осыны мүмкін Буддан болсын, мына индиялықтар болсын, өздерінің ең асыл құндылықтарын біздің қазақтың табу керек та, біз соны көрсетуіміз керек. Енді біз енді жалғыз сол құндылық тек қана біздің дәстүрімізбен шектелмейді ғой. Бүгінгі заманда біз әлемнің білімдерін бәрін қамтуымыз керек. Мысалы, сол әлемнің білім жұрттың бәрі телескоп жасап, мына жұлдыздардың бәрін тексеріп отқанда, бізде сол жұлдызнама кітабымыз бар, әл-фараби атамыз жазылып кеткен. Ол ашылмаған әлі білімнің түрі. Бізде сызықтық бейнелер бар, бізде қазір ата жолында көп білімдер бар, әрі асылынан оны оқитын пайдаланатын адам жоқ. Енді қазір қара, бізде осы ата жолында кешегі енді айтып атыр, енді біз қазақты қалай айтырды, біз анауменен дүзейміз, мынауменен дүзейміз, сонан бақытты боламыз дейді да. Сол бақытты болатын адамдар әуелі өзі бақыт деген не екенін түсіну керек та. Мәселе сонда бақытта. Сенің қазіргі сол айтып жүргенің, сол әйелдер неге түсінбейді? Олар бақыттың қайдан пайда болатынын білмейді да. Бақыт дегенде олар не дейді? Бүгінгі көшедегі маған жұрттың бәрі әдемі деп айтса, мен жұртқа ұқсасам, қазіргі көшедегі жүрген қоғамды олар бақытты қоғам дейді. Сондықтан денсаулық дегенді ұғымды олар тәнсаулық деп не, мына тәнсаулық. Бұл тәнсаулықтан. Сондықтан бұны бақытты жоғалту үшін бұған бірінші, ең бірінші қызмет жасаған біздің мына Нұрсұлтан елі басшымыз болды да. Ақжаулықты. Ақжаулықты, оның бәрі құрты болды, себебі ғой. Ол айтты, біз 30 елге ұқсап бақытты боламыз деді да. Мына 30 ел бақытты дейді. Енді сол бақытты деген елдерді қарасаң, неге қирап жатыр? Қаншам апатқа неге ұшырап жатыр? Сол еуропалықтар бақытты болатын болса, бір ғана Эфиопия мемлекетінің, бүкіл Еуропа мемлекетінің туатын баласын туа алмай жатыр. Олар әлемнен бала іздеп кетті бүкіл. Міне, бақыт деген, бақыт неде? Балада ғой. Бақыт ұрпағымызда ғой. Енді егерде сол бақ менен егерде салыстыратын болсақ, бізден бақ жағынан өзбек халқы әлдеқайда биік тұр. Өйткені олардың бала туу саны бізден әлдеқайда көп. Оны қандай тәрбие беріп жатқанын қоя тұрайық. Жалпы баланың көбею санынан бақ оларда бар мінекей. Енді мысалы Қытай мемлекет қанша арам жеп қалады, не болатын? Олар көптігі санынан, олар бала көптігі санынан артық болып тұр да, олардың бағы асып тұр саныменен. Сондықтан біз қаншама жағынан бағасып, иә, қаншама біз бақытты қанын, бақытты біз баладан іздеуіміз керек. Бақытты не ол? Сол баланың болашағынан іздеуіміз керек. Баланың болашағы қаяқта тұр? Баланың болашағы ата-ананың өзінде тұр. Енді сенің әйелің анандай жүретін болса, қызыңның болашағы деген сол мінекей көрініп тұр. Міне, қызыңның болашағы сол міне. Сенің әйелің қалай болды ма, сенің ертең шешесін көрінде қызын ал дейді. Бәрі айтқан соң көлеңкесі не қылады. Енді барған жерде қайненің топырағын жаралады дейді. Барған жерде сонда жерге Алла тағаланың уәдесі бар ғой. Мен залым әйелге залым еркекті қосамын, садақа берушіге садақасын қосамын. Сондайға қосады мінекей. Айналып келгенде сенің болашақ үрім бұтағың өрісің солай болып тұр ғой. Сондықтан сен қазір бағыңды қалай түзеуің керек? Бірінші сол әйеліңді түзеуің керек. Бірақ сен әйеліңді ешқашанда оны түзе алмайсың айтқанменен. Түзе алмаймын деп оны үндемей тағы қоймайды. Қарсыласуың керек, сен сонан әр қыз сонан сен қарсылық көруің керек, жапа шегуің керек, ұрысуың керек. Сөйтіп жүріп сен енді мынандай не бар? Құранда тұр. Көркем сөз алла жаққа шығады дейді.
Яғни сен дұға тілегін көркем сөз ғой. Сен көркем сөзді, сен бұлайынша айтқан сен көркем сөз сөйлемейсің. Оны боқтайсың, боқтауға болмайды, бірақ ұрсасың енді қат сөздер айтасың. Иә, айтасың, оның бәрі көркем. Ұрсасың, көркем сөз жетпей, сен көркем сөзің неде? Сен анау намазыңды тоқтатпауың керек та. Ол намазыңды тоқтатпауың керек. Яғни сен намаз оқуың керек та, бірақ сол намаз оқын сен намазыңды орындай білуің керек. Осы екі нәрсені қазір масқап жоғалтып арасын ажатып жүргенде, оны Құранда былай деп тұр. Көркем сөз Алла жаққа шығады. Аллаға, яғни сен тілге дұға тілектерің Алла жаққа шығады. Оны амалдар көтереді деген. Амалың болу керек. Намаз орындау деген амалың болу керек. Яғни сен сол намазыңа лайықты қазақтық дәстүр амалың болу керек та. Сен өзіңде амалың болмайтын болса, қазір сенде амалың бар, тақиямен жүресің, амалыңды көбейтіп қоясың, мінекей шапан киін, тек ойлауың керек тағы да. Мен қай амалым жетіспейді? Енді сол амалдың жетіспеуі үшін амалдың үлгісі болу керек қой. Сол амалдың үлгісін біз қазір осы әлеуметтік топ қалыптастырып отырмыз. Міне, әлеумет таптырың бұнда бір керемет, олардың бәрі білімді, керемет болған, бірақ бұл жерде олар амал. Бұл жерде амал, намаз орындау, осы әлеуметтік топты қалыстырып атқан біз намаз орындап жатырмыз. Ал олардың көбісі кімен намаз оқымайтындар да бар ішінде. Намаз оқымы ол өз үшін оқиды. Керек па, жетілгісі керек па? Ол сондай бақытты болғысы келмейді. Енді бақыттыра алмайды ұғым бар. Қазір кешегі мен отырсам анау отырған 44 адам жинап алыпты, кім Тоқай елбасшымыз сөйтіп алады да, оның енді барлығына қарасаң олардың бәрі бақытты адамдар. Бізді бақытты қылғысы келді да. Қарап отырсаң анау отырған енді солардың іштерін ақтарып қалатын болсақ, біз аруақтан сұрайтын болсақ, біреуінде бәрінде бас киім қой, олардың іштерінің бәрі сасып шіріп жатыр, олардың тағдырларында жүктері бар, олардың алдында қиямет тұр, күтіп тұр, аурулар күтіп тұр деген олар түсінбейді. Бірақ олар қазақты біз қалай бақытты қыламыз деп өздерінің қана ойларын айтып жатыр да, ой жүр ғой, біз дейін осылай түзейміз дейді. Сен өзіңді, отбасыңды түзе алмаған адам сен бүкіл қазақты қалай түзейсің? Сенің сөзіңде пәтуа жоқ, құлай қабылдамайды дегенмен оны түсінбейді. Енді осындай дұрыс ой керек, айтылу керек. Мен қандай жағдайда ой айтылу керек, қорытылу керек, бірақ соны қорытатын бізде ойшылдар болу керек. Кезінде үш бимен басқарған ғой. Қанша Абылай хан атамыз қанша ақылды болғанмен де билер күсініп отырған. Билер болған, оның қасында уәзірлер болған. Иә, өз уәзірлер, сендер не айтасыңдар деген, олар сондай абыздар болған, болашақпен өмір сүретіндер болған. Олар дүниеден баз кешкендер, ол дүниенің соңында жүрген. Олар мына өзінің тақуалымен Құдайға жалынғандар, аянмен көретін салыстырып, осылардың қорытып алып, сосын барып Абылай хан атамыз өзі аянмен көріп, оны бекітіп отырған. А, мынанікі дұрыс, мынанікі дұрыс деп. Көрдің бе? Оның тағынан президенттің, советтің президенті. Иә, енді қазіргі отқан ана Қырымбек Көшербаевтың осылары ғой абыздары. Олар не бітіреді? Олар өздерінің отын басын, өзінің тағдырын түзе алмай жүрген, ертең мінекей Сапарбаев кеше 15 күн 20 күнге қамау керек анау ақ жау балдарына жаулық тартып көрсін деген Сапарбаев қазір халыққа ақыл айтып отыр да. Ертең ол өзінің тағдырын ертең сонан айналып келеді. Енді Құдай қалай жа, міне біздің ақымақтығымыз мынандай. Біз мына қазір ел басшыларының бәрі керемет білімді, керемет осындай іскер, бірақ олар Құдайға қарсы шыққаннан кейін Құдай оларға қалай сынақ береді? Құдай соны өздерін сөзден жаңылтады, ертең соны Тоқаевтың өзін халыққа масқара қылады да Құдай оп-оңай. Бірақ сөзден масқара қылады, тарихта қалып қояды. Ие болмаса ертең ана өздерінің балдарының бәрін жоқ қылып жібереді. Осыны ел басшылары қазір осындай қыспақ түсті, арпалысып жатырында. Қанша сен керемет бола бер, сен Құдайға қарсы шықтың ба, Құдай сені жазалаудың ең саған жүйкеңе тиетін жерін тауып алады да. Енді қазір сен бақыттысың салыстырмалы түрде. Себебі сенде сен бақтың жолында күресіп жатсың, Құдай саған дейміз, қайта саған Құдай саған көмектеседі. Сен әйеліңді ертең сол амалыңа қарай әйелің Алла тағала иман береді. Сен амалыңа қарай сенің балаңның тағдырын қайттан өзгертеді. Анау тұрған тағдырдағы қарама қарсылықтар бар ғой, соны алып тастап отырады да. Кеше ғана енді мынандай жағдай болды. Қолын сындырып алып, папа дейді да, самокатпен жүгіріп келеді. Папа, я там должен был голову сломать дейді да. Міне. Бірақ бутылкасы бар, жұмсақ бутылкам басыма қалып дейді да, қолын сындырып алдым дейді. Енді қара, сол балаңның сондай сынаққа түсетінін мен кеше қоңырау үйге барғанда аңғардым. Мен көбінесе соны қазіргі жерде айтпайтын болдым да. Тек басым шайқаймын да, жаймен ғана ескертемін. Өйткені менің арына шығып кетті, ана осы кісі айтса болды, бірден бәле жолайды дейді да. Мен бір соны шақырып тұрғандай боламын да. Сосын кейбірін айтатын да тікей.
Мына пәлен бала тынш, мына түй дейтін да, бірақ соған өзім баламның өзі қанша төбелесті, біреулер сабап кетті, аузын сындырды, соған әйелім мен осыны саған алты ай бұрын айттым ғой дейтін дедім. Алты ай бұрын айттым ғой айналайын, осын мынандай болады деген, сонан кейін қазір қорқтым да, себебі әйелім мені арандатты, балалар қарсы қойды, өз қарсы, балдарымен қарсы қойды, келіндерге қарсы қойды, және сені анау аталарың алжыған деген, сонымен бар, мен қорқтым енді. Шында мен қорқынышты не үшін? Өзім үшін, балдарым үшін. Көрің бе, әйелді пир қылды да, маған әбіліс соны қарсы қойды да, енді мен, ана қанша деген мен бәрі жеңілмейм, қайтпайым, өзім айтқан бәрі істетем, істемесем де солай отырып аламын. Маған аштан аш, мысалы, үйде өзім ғана тіптен 5-6 күнге дейін тамақ ішпейтін тұғым да, үндемей суда татып алмаймын, жүретін тұғым. Ал не істейсіңдер маған? Сондай сосын сөйтіп мен оларға қарсы тұрамын да, қиратамын шетінен. Алла сынағын жібереді ғой, олардың жұмысынан да басқадан да сынақтар келе бастайды. Сосын сонан қорқып кеттім да, дұрысы мен олардың осы жамандықтарын көрмейін. Мен үшін қазір балдарымда бәрі керемет жақсы. Қарсы шықпадым, мен өзім кетіп қалдым. Міне осы бұдан біздің аталарымыздың бәрі өткен мінекей дәуір ішінде. Түсінбей жатыр. Бір жағынан сіздікі енді, бір жағынан қаһармандық. Есесінен мен бұл ата жолын сақтадым деп ол мақтаныш емес, Құдай оны осылай қорғады ғой, ол Құдайдың ісі. Мен болмасам басқа тоқ бергендер шығады ғой. Мен алланың елшісі айтқан ғой, мен үлкен істеген жұмысым мына құраштардың әулетін үзіп кеттім деген да. Сол сияқты мен қазір үлкен істеген мен анау інілеріме қарап, мен соларға қарап, соған қарап ойлайтын, мен істеп жатқаным әлі жетпейді екен. Мен өзімнің қауымды түзесем, сонда ғана мен пайғамбарға ұқсас қасиетті болады екенмін да. Болмаса жоқ мінекей. Мен қанша осы жазып жатып, бұны Құдайдың беріп жатқан да, жазу жазып жатқан. Енді мына бақыт туралы мынандай бар. Бұған енді мысал айтып кету керек. Бір Қытай жақта бір әулие кісі болыпты да, соған сөйтсе оның бір керемет аты бар екен. Бұрында айтылды бұл, сол керемет аты бар, соны халықтың бәрі естиді, сөйтеді, мынау айтылады, мына ауылдағыларды сен мына сатып жіберсей, өзің кедейсің деп. Сөйтіп бір күні патша келіп, ол адамын жіберіпті. Сен мына жылқыңды маған сат, мен сені бай қылайын. Не сұрасаң бәрін берем, сен осы жердің сен байысын боласың деймін ғой. Жоқ деп, мен сатылмайды деп, оның құны жоқ деп та. Сонан енді бірақ әулие кісі оған тиісе алмайды. Сонымен қойып сөйтіп жүрген кезде аты жоғалып кетті. Аты жоғалып кетсе, соған ауылдың адамдары келді, сен қандай бақытсызсың, енді ақмақсың деп айтылмайды ғой. Ақмақтық деген бақытсыздық қой енді. Сен қандай бақытсызсың, атың жоғалып кетті, патшаға сатқаныңды сен дүниелі болатын едің, бермедің дейді, сосын жоқ дейді. Сендер бақыттың не екенін білмейсіңдер. Атым жоғалмаймын, қорастыр депті да. Қорастыр ғой депті. Осын олар түсінбеген. Бір күн сөйтсе, біраз уақыттан кейінге жаңағы аты таудан жабай жылқыларды ертіп келіпті қораға. Топыр-топыр бір үйір жылқыны ертіп келгеннен ана айғыр ғой қане. Сөйтіп соларды басқарып, соңынан кейін халық келіп айтты, о кешір, біз қателестік, сен бақытты екенсің. Бір жылқың қаншама? Бүйір жылқы болды ғой. Сен енді бай болдың өзінен өзің. Көрім сатпағаныңды сен мән берген ғой деп. Жоқ депті, сендер түсінбейсіңдер. Бұл бақыттылық емес депті да. Тоқтаңдар деп. Сөйтіп жүрген кезде енді сол жерде соғыс болады да, балдардың бәрі атқа мінген ер азаматтарды жинай бастайды. Сөйтеді алып кетеді де, сөйтіп жүргенде бана жылқылар бас білдіріп, бұның баласы аяғын сындырып алады. Құлап, аттан құлап. Сол кезде тағы келеді, сен айтқаның рас екен ғой, мына жылқы саған бәле болып жауыпты таудан келген. Мына балаң аяғын сындырып, мүгедек болып қалды, сен бақытсың ғой десе, жоқ депті. Тоқтаңдар деп, бұл бақытсыздық емес, сендер әлі білмейсіңдер деп. Сонан біраз уақыт өтті, бүгін кезде жаңағыдай әскерге жинайды да, жұрттың бәрінің балдары соғысқа кетеді, бұның аяғы ақсақ болғасын жарамай қалады соғысқа. Сөйтсе келіп тағы жиналады, сен ауылдағы бақыт сен екенсің, біздің балдарымыз әрі тірі келе ме келмей ме кетті соғысқа. Ал енді сенің балаң өзің қасында қалды, ұрпағың оны сен бақытсың десе, тоқтаң депті, бұл да бақыт емес. Сендер бұндай айтып, сонан бұлар басты кетті, бұл қалай сонда? Бұл неге қуанбайды дейді ғой енді. Сөйтіп біраз уақыт, сон бақыт деген дейді, ол не нәрсенің соңғы нәтижесі. Яғни ол баладан ертең қандай ұрпақ көреді, ол қалай болады дейді, осы бақыт деген. Сол сияқты мына қазір қазақта осы түземдеп жүргендер, осы бақыт туралы ойласаң да, әуелі сен өзің бақытсың бақытты демейсің бе әуелі? Сен әуелі өзің бақыт екеніңе көзің жетсең, сонда ғана бақытты адам ғана біреуді бақытты қыла алады. Тек қана бұл жерде қазақта мынандай не болған, қыздың бағы бойжеткендік болған да,
ол бала тууға қабілетті, ар-ұятты меңгерген, ол қыз деген бақ деген, қыз деген шырақ деген. Біз дұрыс қыз өсірсек, сол мына бір семьяны өркендетуің болса, сол сенің бағың қыз. Қазақ солай түсінгенде, бақ солай. Сен сол қызыңды, бағыңды, сен басқа біреулердің бағын көбейту үшін ұзатсаң, қыз ұзатқан бақ деген. Міне, сонда ғана сен бақтысың, себебі Алла Тағала саған жауап беріп, саған сондай біреудің бақты қызын саған келін қылады. Міне, бар кілт осында тұрды бұл. Біз бірақ осының бәрін, сондықтан неге бақ деген не? Бақ деген денсаушылықта тұр. Ол сенің тәнсаулығың емес. Сен ақыл есің, жете санаңның дұрыстығын денсаулық дейді. Денсаулық. Мына біз бар денің сау ма бір айтамын. Соғасын екінші ақ жаулық дейді. Ақ жаулық деген міне қызды ақ жаулықты қылуға көсірудің өзі мінекей. Бұл үлкен байлық мінекей. Мінекей. Сонан кейінгі он саулық дейді. Он саулыққа қазір жеткен қазақ, менің өзім жеткен жоқпын болған. Он саулықты бола алған жоқпын әлі. Он саулықты болу үшін менде бәйбіше болу керек еді. Иә, бәйбіше болу керек еді де, осы мен рухани қуатты ол қазір қаншама жыл менімен отасқаннан кейін енді екі ортадағы біз міндетті түрде нәпсін тыюымыз керек еді, нәпсін шабуымыз керек. Келсін менен. Жас келді, енді төсек қатынасы деген болмайды. Біз қазір сен кемпір болдың, мен шал болдым деген болу керек те. Кемпір шал деген ол бәйбіше менен не болғанда. Ал енді қалған жас әйелдермен кемпір шалдық жүрмейді. Ол еркектің нәпсі тоқтамайды. Сөйтіп бар, ол сол кезде бар, ол мына сары қуатпен келеді, сары қарын бәйбішеге айналады, немерелерге қуат қоса бастайды. Міне, бәйбішелік деген сол. Сөйтіп бар біздің тұқымды ана өзінің қарсылықтарын жеңу керек. Сөйтіп мына қыз кезіндегі келген көлеңкелерді меңгеру керек қуатты. Соны сарыға айналдыру керек та, соны немерелерге қоса бастау керек еді. Сонан кейінгі мына ұрық тұрғыда еркекті өсіру керек та сондай болған. Төрт әйел тағы да әйелдер алып беріп, ұрықты қалай да көбірек. Мысалы, әйелге еркек не үшін? Егер де бір әйелмен шектеліп қалатын болсаң, сен сол әйелге ғана жететін ұрықты саған Құдай береді. Екі үш әйел өтетін болса, сол екі үш әйелге жететін ұрықты саған өтетін. Еркек солай даму үшін бекіткен неған. Соған айтса, сен ол, сол сен еркектік атец, яғни тұқымда атец пайда болады да. Сол жақсы әке жаман балаға 40 жылға азық болады деген. Сен қана жеті атаға, сен өзің ойлану керек. Жеті атаға ұрпағыма мен азық балам ба болмаймын деп. Қазір әке солай ойлану керек та, бірақ оны әкенің қазір ойландырмайды оған. Өйткені саған таза тамақ беру керек. Сенің әкелік рухты өсіру керек. Сенің белің таза болу керек. Менің күйеуім осындай бір қалай да осы өмірде өзіңе тән рухтық жоғары дәрежені меңгеру керек деген ойынан алатын әйелдер бізде мүлде аз. Бар қазір шығып жатыр. Біздің әлеуметтік осы топтың арасында. Жалпы қоғамда ол жоғалып кетті. Бұл бір ма? Енді бұның ар жағында тұрған, енді бұны меңгереді. Мен неге он саулық деген? Он саулықтың он үңгірден өту керек. Бұл он үңгірден деген қараңғылық, яғни сол қараңғылық арқылы кротовый нара деген сол ғой. Қазақ халқында он үңгірден өту керек. Кротовый нара, оның саны он. Сол он мен қазір жетеуіне жеттім. Онан мен он меңгеремін бе? Меңгермей ол Құдайдың ісі. Оған мен қазір мақтану болмайды да, бірақ мен жетеуіме жеткіздім, сол жетеуді соны қалай меңгеру керекті, соған қарап мен жол көрсете аламын да, ал онан әрі қарай мен жол көрсете алмаймын, әркім өзім меңгеру. Сондықтан мен біреуге пір боламын, мен деген оның бәрі ақымақтық та, пір ақыретте тұр. Ол он үңгірден өткен біздің әулиенбиелеріміз бар. Миғражға он үңгірден өтпей, сен миғражға көтере алмайсың. Сол он үңгірден өткен мінеген біздің Шәкәрім атамыз, ашықтан ашық. Он үңгірден өткен қазір миғражмен жалғанып тұр Абылай хан атамыз. Ол қалай? Алла жолында соғысты. Қазақтың елдің бірлігін сақтады. Қабанбай батырлар он үңгірден өткен. Себебі неге? Олар қазақтың кәдімгі сопылық тұрған дәстүрін сақтап жүрді. Арам тамақ жеген жоқ, намазын оқып жүрді. Олар Алла жолында соғысты. Жанын берді. А біз қазір енді бізге Алла жолындағы соғыс ол көрген, біз ақпарат түрде ұнымыз керек та. Ақпарат түрде біз жанымызды беруіміз керек. Соны бірақ көп жағдайда қазір қорқып кетеді. Өйткені сенің мына кәзаптар дейді. Қазір отырған мына масқапшы, неше түрлі білімді мына жастар отырған сайрап отырған қырыққа толмай осыларды әруақтар кәзап дейді. Кәзаптар деген не ол? Сенің жаныңды ұрлаушы да. Олар сені боқтайды. Сен түртейді, сен өтті, сен соған қарсы шығасында, сен оған жаныңды бересің. Яғни, сен жаныңды бересің, соғысқа сияқты ғой. Сенің жаныңды бересің, сен жаныңды өлтіреді. Өзіне алады, яғни ұрлықшылар ғой олар.
Сөйтіп солар, олар сонан бір рахаттанады, өзінен қуат алады. Бірақ солай болу керек. Сен сол арқылы сен жаныңды бердің, Алла Тағала саған нұрын береді. Сен жаныңды көбейтіп, сөйтіп сен жаның кеңейтесің. Осындай сендер сөйтіп Алла жолында соғысыңдар, ақпарат тұрса десе, біздің қазір маған мен соңыма еріп осы әлеуметті топты құрап отқандардың өзі көбісі сонан қорқады. Олардың көбісі аны сезеді. Я болмаса топқа кіретті, ана өзінен қуат кете бастаған білсе, дереу тастап қашып кетеді. Міне, перлік деген осы ғой. Ата жолындағы бұнымен айналысатын аққулар, сұңқарлар қазір көп. Осылардың бәрі немен айналысып жатыр? Айналып келгенде, мына былай қазір көріп отырмын. Кейбір көріп бір әйелдердің, ғана осы мықты әйелдер көп қой. Олардың маңында олардың перлік осы басқарушылы сондай дәрежені меңгеріп, оған соңында міндетті түрде бір мықты еркекті ол байлап алады да. Мысалы, менің әйелім мені байлай алмады, қолынан шығып кетті. Мені байлаған кезде бүкіл қазақ халқындағы осы ата жолын білім басқарып отырады да, пері. Онан мен шығып кеттім. Алдында ескертті, дәуірші боласың деді. Сонымен дәуірші болып кеттім. Бірақ айналып келгенде мен анау соңыма ерген шәкірттерім, олда мықты еркектер еді. Соларды тас қып байлап ұстап қойды да, болды. Яғни менің әйелім Құраннан сұрағанның бәрі анық. Сонымен олар менімен қатынасты қойды да, өздері қақпанға түсті. Сол сияқты бір білімді, ғылымды біреулерді алады да, ой, сенікі дұрыс, сенікі дұрыс, кәрәмәтсің деп соларды байлап қояды. Қазіргімізі, қазіргі көп жасында ел биліктегі отырған анау Масимовтен бастап, осылардың бәрі қатындық жүйеге байланып тұр. Оларды сол бір әйелдер арқылы ақпарат алып отыр да. Солай басқарып отыр да. Назарбаев та солай басқарып отыр.